Білмейтсіздер. Менің аты жөнім Жорықбаева Мейрамгүл Досанқызы, жалпы білім беру пәндері кафедрасының доцент міндетін атқарушы педагогика ғылымдарының кандидаты. Бүгінгі тақырыбымыз 10-шы тақырып сәулет өнерінің шыңы. Яғни осы тақырыпқа қатысты сабақтың мақсаты, өздеріңіз білесіздер, әр сабақ сайын сөз тіркестерін жаңа сөздерді біз үйренеміз және оны сөйлем ішінде қолдана алуымыз керек. Және қолдану барысында ойымызды анық еркін жеткізуге дағдылануымыз керек, сауаттылыққа, сауатты жазуға дағдылануымыз керек. Ол үшін біз жаңағыдай мәтіндермен танысамыз, сонымен қатар жаттығу жұмыстарын жүргізіп, сөйлеу айтысын кеңейтуіміз керек. Келесі, енді сіздерге оқылым тапсырмасы тұрады. Осы оқылым тапсырмасындағы бірінші тапсырма, яғни таныс емес сөздерді сөздіктерден қарап, аударасыздар, содан кейін тірек сөздерді табасыздар. Яғни бұл жерде сөйлет өнерінің шыңына қатысты мәтін берілген. Осы мәтінде өздеріңізге таныс емес сөздерді қарап, тақырыпқа қатысты, оларды дәптерлеріңізге қажет болған жағдайда жазып аласыздар. Мысалы алайық, құрылысты жобалау. Яғни кез келген құрылысты жасау үшін оны міндетті түрде жобалаймыз, иә? Проект строительства дейміз. Яғни архитектура деген сөздің өзі балалар. Бұл латыннан және гректен аударғанда бұл құрылыс деген мағынаны береді екен. Енді мысалы үшін туындылар дейді, архитектуралық туындылар. Мысалы архитектуралық туындылар, олар архитекторлардың мысалы жаңа жобалап салған ғимараттар деп айтуымызға болады, ескерткіштер деп айтуымызға болады. Сол сияқты мысалы күнгі тіршілік ортасы дейді. Мысалы тіршілік ортамыз біздің не? Бізді қоршаған ортамыз деген сияқты. Осы сөздердің барлығына қарап мағынасын этимологиялық сөздіктен, түсіндірмелі сөздіктен өздеріңізге қажет жағдайда жазып аласыздар. Бұның әр қайсына тоқталмай қояйын, бұны сіздер өздеріңіз жұмыс барысында қарайсыздар. Келесі сіздерде мәтін бойынша сұрақтарға жауап беріңіз деп сұрақтар тұр. Осы сұрақтардың әр қайсына мәтінде берілген ақпаратқа байланысты сұрақтарға жауап бересіздер. Одан кейін сөйлесім тапсырмасы тұр. Сөйлесім тапсырмасында да жаңа сөздерді жаңа бірнеше рет қайталаңыз дейді, күнделікті қолданыста пайдаланыңыз, содан кейін сұрақтарға жауап беріңіздер деп. Яғни бұл Әзірет Сұлтан мешітін қай қалада салынған, сіз тұратын жерде мұражай мешіт бар ма? Яғни бұл сізге қосымша ақпараттармен жұмыс істеу. Яғни ғаламтордан, энциклопедиялардан деген сияқты. Үшінші тапсырмамыз біздің топтық тапсырма. Яғни топтық тапсырмада бірінші топ және екінші топқа арнайы берілген тапсырмалар бар. Өздеріңіз көріп отырғандай. Енді біздің ең басты сіздерге, мен сіздерге түсіндіріп кететінім бұл жазылым тапсырмалар. Жазылым тапсырмасын өздеріңіз көріп тұрғандай 4 тапсырма берілген. Яғни осы 4 тапсырманың әр қайсына тоқтала кетейік. Бірінші тапсырма бойынша сөз тіркестермен сөйлем құрастыру үшін түсінік беріңіз дейді. Яғни сіздер осы сөйлем құрағанда мына жалғаулық шылаулары, өзі шылау өзі үш түрі бар, иә, демеуліктер, жалғаулықтар және септеуліктер. Соның ішінде сіздер осы жалғаулық шылауларды қатыстыра отырып сөйлем құрайсыздар. Яғни жалғаулық шылау ол сөз бен сөзді, сөйлем мен сөйлемді байланыстырады. Жалғаулық шылар жалғаулықтар деп аталады. Жалғаулықтар бірыңғай мүшелердің немесе салалас құрмаластың сыңарларын әртүрлі мағыналық қатынаста байланыстырады. Мына жерде сіздерге салаластың түрлері көрсетіліп тұр. Яғни ыңғайлы, себеп салдар, қарсылықты, түсіндірмелі, талғаулы және кезектес. Мысалы ыңғайлас дегеніміз не? Ыңғайласқан мысалы мына жерде да, де, та, те және әрі дейді. Мысалы келтірсек, сәулет құрылысына уақытылы қаражат бөлінгендіктен жұмыс бірден басталып кетті. Бұл жерде біз жалғаулығымыз не? Да. Немесе мысалы себеп салдарға бір мысал келтіре кетейік. Бұл аймақта туризмді дамыту, керек, өйткені көне ескерткіштер өте көп дейтін болсақ. Сол сияқты мына жерде барлық жаңағы жалғаулықтары көрсетіліп тұр. Сонымен қатар тыныс белгілері берілген. Осыған қарай отырып сіздер сөйлемдерді құрайсыздар.
Келесі, екінші тапсырма бойынша көп мағыналы сөздер туралы түсінік. Көп мағыналы дегеніміз не? Яғни бір сөздің бірнеше мағына істеуі. Біздерде осы сабақ барысында, мысалы, көп мағына мен амоним сөздерді өте көп шатыстырады. Мына жерде сіздерге арнайы Венн диаграммасын қойып қойдым. Яғни көп мағына мен амоним сөздердің айырмашылығы неде? Яғни былай қарасақ, екеуде дыбысталу бірдей, айтылу бірдей. Сол жағдайда қайсы біз көп мағыналы екен, және қайсы амоним сөздер екенін анық білуіміз керек. Яғни көп мағыналы сөз дегеніміз не екен? Сөздің екі я одан да көп мағынаға ие болуы, және көп мағыналы сөз бір ғана сөз табынан болады. Естеріңізде болсын, бір ғана сөзді. Мысалы, көз деген сөзді алайық. Адамның көзі, иненің көзі, бұлақтың көзі, күннің көзі. Бәрі тек қана бір ғана сөз табы зат есімнен тұр. Енді амонимді алайық. Айтылу бірдей, мағыналары бөлек. Әр сөз табынан, яғни соған орай атқаратын қызметі де бөлек болады екен. Яғни бұл жаңағы көп мағыналы сөзіміз сияқты бір ғана сөз табынан болып тұрған жоқ балалар. Бұл жерде әр сөз табынан келе береді екен. Енді екеуінде ортақ тұсы неде? Яғни сөз байлығын көрсетеді екеуде, бір келкі дыбыстайды. Жаңағы өздеріңіз айтып кеткенде, екеуінде де бірдей дыбысталады, бірақ жаңағы мағыналық ерекшеліктері бар екен. Келесі екінші, үшінші тапсырмаға көшейік. Үшінші тапсырмамыз бұл біздің синонимдық қатар. Яғни сіздерге синонимдық қатарын құрыңыз дейді. Яғни синонимдық қатар дегеніміз не? Сіздерге түсінік беріп кетейін. Яғни синоним дегеніміз бұл айтылуы, жазылуы әр басқа, бірақ мағыналар бірдей сөздер. Мысалы, беретін ұғымы бірдей дейді. Жазылуы әртүрлі, мағынасы бір-біріне жақын, дыбыстары әртүрлі. Сөйлемде бір ғана сөйлем мүшесі қызметін атқарады екен, бір ғана сөз табына қатысты болады, бір-бірінің орнына үнемі жүре бермейді. Беретін ұғымы бірдей. Яғни бұл жерде мысал келтірілгендей, мысалы атты алатын болсақ, жаңа оны атты біз арғымақ дейміз, тұлпар дейміз, сәйгүлік дейміз, яғни барлығы, яғни синоним сөздер болып тұр екен. Келесі төртінші тапсырма бойынша сіздерге жарнама әзірлеуді түсінік беріңіз дейді. Яғни жарнама әзірлеңіз дейді. Мен сіздерге мына жерде мысал келтіріп қойдым, үлгі. Осы үлгіге қарап, сіздер өздеріңіз жарнамалайсыздар. Яғни біздің тақырыбымыз сәулет өнері болғандықтан, осы сәулет өнеріне қатысты, мысалы, мына жерде Қазақстан жеріндегі архитектуралық ескерткіштерге туризмге жарнамалау. Мына жерде бізде, яғни туризм архитектуралық ескерткіштер көрсетіліп тұр, қандай архитектуралық ескерткіштері бар. Мысалы, қай жерлерде, Қызылордада, Шымкентте, Таразда, Астанада деген сияқты, Алматыда, осы, мысалы, Түркістанда, Ахмет Яссауи, Қожа Ахмет Яссауи мазары бар. Енді осыған сіз өзіңіз жарнамалауыңыз керек. Жарнамалауған кезде, яғни сіздің осы аймаққа біздің туристердің келуін шақыруыңыз керек. Жарнаманың тілі анық, нақты, жинақы болу керек. Сонымен сабағымызда пайдаланған әдебиеттер сіздерге көрсетіліп тұр. Яғни біз сіздерге әр сабақ сайын қосымша сілтемелерді, әдебиеттерді беріп отырамыз. Мен жерде көбінеке сілтемелер келтірілген. Осы сілтемелерді ашып, қосымша материалдармен танысуларыңызға болады. Сіздерге тыңдағандарыңызға рахмет. Яғни сабақ соңында кері байланыстарыңызды қоясыздар. Назарларыңызға көп рахмет.